Қазақстанда алпагут деп аталатын спорт түрі пайда болды. Қазақша алып жауынгер деген мағынан білдіреді. Түркі халықтарына ортақ саналатын алпагуттың халықаралық федерациясы бар. Оның бір бөлімшесі Астанада ресми түрде ашылды. Алпагут жауынгерлік жекпе-жегі бұған дейін Әзербайжанда өткізіліп, алдағы уақытта оны Қазақ елінде ұйымдастыру жоспарлануда. Әрине, демеушілердің көмегі арқылы. Аталмыш спорт түрі жекпе-жек өнерінің бірнеше түрін қамтиды. Ең бастысы, түркітілдес халықтардың бірлігі мен ынтымақтастығын артырады деген сенім мол. Жекпе-жек түрі, бұнда жаңағы төрт түрі бар. Айпара, батур, жаймаз, күрес, гураш дейді. Енді бұны жаңағы жалпы тілмен айтқан кезде, айпара деген карате түрі болады. Жаймаз деген ол жаңағы кадин түріне келеді. Оның кек бойыс түріне келеді. Батур деген ол жаңағы енді ММА түріне келеді батур деген. Оның кейін жаңа күрес, кәдімгі күрес түрі, еркін күрес түрі. Осы төрт түрін енгіздік, біз осы төрт түрін енгізгенде, осы төрт түрімен біз жарыс өткіземіз.